Ассалаумағалейкум, қадірменді «Иман нұры» арнасының көрермендері! Бүгінгі оқиға: «Пейілімді алма». Баяғыда өте бай қария кісі өмір сүріпті. Жеті атадан бері бай, ақсүйек адам болған екен. Күндердің күнінде көңіл күйі түсіп, мазалана бастапты. Атасының халін байқаған келіні: «Атау, сізден бір нәрсе сұрасам бола ма?» – деп рұқсат сұрапты. Сонда атасы: «Айналайын қарағым ау, сұрай ғой», – депті. Келіні: «Атау, 7 күн болды, мазаңыз күннен күнге қашып бара жатыр. Осы мазасыздығыңызға не себеп болып жатыр екен?» – деп сұрады. Сонда атасы: «Айналайын қарағым ау, сен де менің балаларымның бірісің ғой, саған айтсам айтайын», – депті. Келініне: «Маған осы 7 күннен бері бір періште келіп, осы сенің әулетіңе жеті атадан бері беріліп келе жатқан береке, байлықты басқа бір әулетке беремін деп айтып жатыр. Мен күнде ертең, ертең деп рұқсат бермей жатырмын. Бірақ періште ертең сен рұқсат берсең де, бермесең де, басқа әулетке беремін деп айтып кетті. Егер бақ дәулет басқа әулетке кетіп қалса, біз әп сәтте кедей боламыз. Сол үшін уайымдап, мазасызданып отырмын, қалқам», – депті атасы. Сонда келіні тыңдап: «Атау, бар болған осы ақ па уайымдап отырғаныңыз?» – депті. Сонда атасы: «Иә, осы, қызым», – деген екен. Сонда келіні: «Егер осы болса, онда ертең келетін періштеге айтыңыз, ата, байлықты алсаң ала бер, бірақ пейілімді алма деп айтыңыз», – деген екен. Ертесіне періште келсе, қария айтыпты: «Мейлі, не істесең істей бер, алатыныңды ала бер, есігім ашық, әне. Тек бір өтінішім бар, біздің пейілімізді ала көрме», – депті. Сонда періште екі қолын аспанға көтеріп, жауабына тәнті болып: «Сенің әулетіңе тағы жеті ұрпақ байлық, береке беріледі», – деп, сол әулетпен бірге біте сіңісіп кетіпті. Қазақ атамыз «Не берсе де пейіліңе қарай» деп бекер айтпаған. Бастысы, пейіліміз жақсы болсын. Оқиғаны аяғына дейін тыңдағаныңызға көптен көп рахмет. Келесі кездескенше!